Assalomu alaykum, dünyanın her qaysı joylarida yashayotgan aziz vatandaşlar. Uyg'ur erkin tashkilotining bilim kuch qaralik to'r suhbatiga xush keldinglar. Bugungi suhbatimizda Belgiya Uyg'ur jamiyatining raisi Abdulla efendi biz bilan birga. Abdulla efendi, xush keldingiz. Xush keldim, rahmat. Abdulla efendi, hammamiz bilimiz shundoq bo'lsin, o'zingizni yana qisqacha bir tanishtirgan bo'lsangiz. Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar. Endi ben özüm Kazakistan doğulgan. Atanım şu vatandan olucudum. Bizden yani 7 bala eğildi. 7'sinin 3'ü vatan doğulgan. Biz de keyin şu Kazakistan keyin doğulgan. Elbette bizden vatanda tukallarımız, hepimiz var. Dadam tüzülüp gitti, kaçıp gitti. Atam var, hayat. Endi şu endi asasen öydeki adam bilen babamın terbiyesi ise oldu. Şu işlerime şu adamlarımız bizni akıstın turup geçti bizim şu işlerde kalkmış anlayınca. Üzerim şu nemi de toğulup nemi mektebine Uyghur Otura mektebi bitirdim. Bizden şu kızın vakit kalmış bir çelikte. Özellikle çelik toğulandım. Teşhede mektep bitirip, mektepten keyin Ali Okuş'ta bitirdim. Bizim sakladım hem kesmem enjinerlik. Onun da keyin şu, şunun arası da halkı herbi hizmetini kıldık. Biz halkı Sovetman vakti de bağlandı ki. Onun da keyin şu, nemini Ali Okuş'ta bitirip, zavodladım işledim. Onun ki ticaret mi kutlaktım. 2013 yılı, ben Avrupa'ya çıkıyordum. Şimdi bizim Azerbaycan'a 23 yıl oldu çıkımında. Şu şehrin çıkımına geldi, tatıp şu Belgiye'de oralaştım. Yani de aldı da çıkandı, ben şu Kanada gideydim. Şu şeylerimi tattım. Bırak da bizden takdirimiz şu, mücayet kayıp kaptı. Rızkımız Belgiye'ye çizildik. Rızkımız Belgiye'ye çizildik kaptı. Şu Belgiye'de Truva tıkımında 23 yıl oldu. Hoş geldin beri elbette şu bizim Uyghur cemaatçiliğinde biz cemaatsiz duramayız. Şu Uyghur cemaatçiliği bile bile arkadaşlar katışıp yapıldık. Avrupa geldin tatıp hani, bu dilini bilmemizi işte benim şu asasta şu oluşup arkadaş şu bizim cemaatimiz, milletimiz köyden kınçılıklarını bizim şu köyde okuduma yani asasen şu oluşup hazır dil terapten bulsun, iş terapten bulsun, her terapten şu yaxşı, elhamdülillah. Diş tarafından olsam şu bizimle okuyan şu kesbimden şu elektrik bilen gaz şirketin işlemi. Ya işlev atkını bol cekim ucum oldu. Şunun için tahminen şu, kalan işlemdi. Yani sorusunuz da bir siz hiçbir Şarkı Türkistan'a bağladınız mı? Eğer bağlamam olsanız, özünüz şunda bir çok arzunuz var da oynayan bir yerine bir iş, bir görüş, anı tıpraklar bu. Şu özünüz köyüken şu vatanının müstakillikı için şunda aktif faaliyetlerini kılışka kaçan nerede şunda bir sebepler oldu? Yani birinci türkü boğan, siz sorularınızı kesin, birinci türkü boğan, elbette şu ben Uyghur Mektep'in Udra Mektep'in Pütengen'in iki yıl Ali Mektep'e düştüm. Ali Mektep'e düştüm, şu önemi de bizden okuyucularla, Ali Mektep'in okuyucularla bir gezit battı, garizot diye. Şu gezitte, şu bizden Uyghur Edebiyatı, ben nemişkisi yeni şu bitirip ben kankin, 16-17 yaşlıklı bala, özümüzden şu nemisini mektepini bitiripla, hem de mi bu isimde yeni, biz Uyghur Edebiyatı'nı okuyan, hem şairlerimiz, yazıcılarımız, şu Kur'an'ı, Ahmet Kaşgari'de, Yusuf Yüklü'nü, Yusuf Asacı'yı, Ahmet Yüklü'nü, şunların hepsi şu gezitini çıkarıp, bu bizim nimlerimiz gelip bir Kazak nimisi, tarihçisi özü şunu köçürüpla bu gezgi çıkarıp da hem onu başka bir millet gelip Kazak halkı bizim gelip onun tek doktorluk tarihi doktorluk nimisi işke o tek. Bu bizim gelip bu biz başta taptım da başta gezip çıkarıp da. Bu bana elbette yaş balığa hazırdı.
мектептен еңі шығып, бүтіріп башымен оқыған екен. Бұл қанақтан шығып кетті. Біз нәтиже мың адам оқып жатса, бұл балаларын қосып, бұл қанақтан шығып мында болып кетті деп, әшін хат жаздым. Бұл мектеп бүтіріп, ұшақ 17-18 жасымда оқырым. Хат есіме қойсам, жауабым келмеді, не оқимын деп. Шол өзімізге сай шығарып кетті. Егі шығып шығып Ашу түртке болды, бірінші түртке шу болды деп есептеймін. Әнде Ватайкіме бір тата болғам, 94-й жылы ғыл жоғыладым. Үйәдіке әхвалын көдім, оқытып шық ішінарлық әхвалын көдім, әнде үзәрмен ұшақта шақсы әрәзім әлбәтті. 24-25 жасылады оғды, әнде 25 жасылады болдым. Үйәдіке біздің ұйғыр қиырындасыларымыздыға Қуатқа муамылы Оның деген 92-93 жылдары құдай мен 93 немене Али оқушынан бір 3-4 жылдары 3-4 курс бақылары біздің бір атақлық әдемін айтсақ сиясоларымызды мінсақ болды Юсіп Бек Мұхлесе деген адамызды Шу Юсіп Бек Мұхлесе бәк тонысы болды Берге Ашу немелен тонышып, оның қатқан ішілер шу ақты. Оқты ол адам гейіз шықырады. Гейіздің антикон езіқті, әм русча. Ішкі тілдің қып, ашу ұтыразы тақытып, бұл ашу бәтәнді болатқан арсаны, күлділігі шықырып қырқылады әм. Кен біз оның ол адам білен масылыш бәрді бізге ашу болған кен, оқтадан масылышып, шу гейізді антақытып, шу адам білен Уақытыда намайшылан болған, чоң-чоңында палеттілен болған де, уақытыда біз сихи біраз кенәрді. Уақытыда білі, мәселен, чоң бір палеттілен десіп, 94-й жылы. Біз Алматыдан шығып, та Харгосы жеп, та Чиграғы жеп, чоң автобустын еліп, әр бір мәлім ұяқты Алматы облысының кіші әмісі жоң. Ұйғыр мәлімдері. Әр бір қайырды тоқтымса ұйғыр мәлісі бі. Әр бір мәлі тоқтап намай шығып, әр бір лозунғыларын шығып, әр бір еді нұқылып. Біздің әмеде мәлі башықлар біздің қаршы елі нұқылып ұштарып кеттік. Қарғос күші бағдып, Қарғоста, Чеграны қышыда нұқылып намай шығып. Шу намай шыда Қытайлағы Уақытыда неме бәнат әнді, неме тема қалдық десе, уақытыда шы Лобнор, Лобнорның епіш үшін. Немешкесе Лобнорның ке, біз біліміз, Қытай бүйеді, я ғасы бұсын, я үсті бұсын, атым бомбыларын ашу ұшын, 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 я ғаққай. Атым бұл сыныққын шығады. Сыныққын, ұшын, сыныққын деген сөзінді табылады. Сыныққын Уақытыда жек оның немелері сипатлары бәдді. Шуақты шуын елісін деп, оның декен, оның үстеге таза мағы ұлқы Совет Итипақы чечіліп, Қазақстан өзінің немесіге мұстақылығы етіп, әм Семен Палатис деген едімі Совет өйеді сынап қанатын болып бұсын. Шу ішкісін яқыпан нәрсе болған жоқ. Шуының мұнқан декен, бұл Қазақстан үкіметті бізіне мұнда Шуны қырынды қу, яқшы бір чоң бір палет болды, бірәптілік. Бірәптілік болды. Біз білен білдім, шу неміз мемлерім болған, мұқпырларым болған, шекі мұқпыр. Қазір ұлан әт тапамаймыз. Олар біз білен беріп, білді шу бірәпті біз білен білді. Бұл сөретін немлерге видео сөретілігі үшіріп, ашылда құнымда қылды. Сіз мүш белге келгенден кейін, актив палетлеріңізді қачан башылдыңыз, белге ұйғыр жәмейді қачан құрылды, сіз қачаны башылып, мүш ішін мәқсіз тұтып, ішілдіңіз? Әндіме, біз деген тек, шу ішкіман жәлі мүш белге келдіңіз, айылым білін, бір оғылым, қызым кейін мәші тұғылды. Ішкіман жәлі мүш келдім, Бағдарын Аллаға аттым, шу ұйғыр жамайшылың іздеп, шулар білен білді, шу уақытыдан де бір-біріміз іздеп, тұқияқшы пайлетлі азды, әлбетті, бірақты бір-біріміз іздеп, бір пайлетліні бірлікті құлаттық. Шу ішкі мұжылық кәген мұттатып, жамайтын ішілі бағымен.
Ondan bir neçə qatə təşkilat, ya bolsa cəmaat quruş önündə ünlər olub qaldı. Eyniq rəsmi təşkilatını 2008-ci ilə qurduq. Şu təşkilatın quruçunun biri mən. Əlbəttə yalqız emas, biz cəmaatdan bilə. 2008-ci ildən tartıb şu da bugünkücə indi 1 il 19-20-ci ildə 1 il indi mənim bir nəmə yaşadı bir qızımız var bu 1 illik rəislik qıldı. Qağını şu 5 il tartıb axırda şu rəislikni qıb gəldim. Sen bu cemiyette olan kılavgan faaliyetlerden azraq bir söz yapıyor musun? Anlayın sen bu cemiyette yani başka milletlerde mi aktif faaliyet kılavgan şu cemiyet gezer olan faaliyet kılavganı var mı? Elbette. Hadi bu vaktin kısa vakitte oyuncuyla bizden kılavgan faaliyetin hem de bir yol bulmaydı. Elbette faaliyetçik bulduğumuz 2018 yılında tatlı kılavgan faaliyetlerimiz elbette ait köp. Biz asasen bu işten işten keyin özümüz ilki xalı sənətimiz o. Şunun üçün bu biz ilki kəsbi bu işini qımğan ekan bəzi vaxtımız yetməyib, bəzi vaxtda başqa qınçılığımız oldu deyəndə şunu da tolıq yetkizəmsə bu tolıq mı keyinki yılları Azərbaycan içi bu vəziyyətə qarab əlbəttə biz texno aktivlik bilan xizmətini qoyatmız. Әнді сіздің сұрағыңыз келсек, әлбетте біздің жәмиетімізде, біздің тәшкілатымызда чатты нөмірлеріміз бар. Мәселен, түрік бір қиындышымыз бар, Есма бейді. Яш ұшу ұқын бүтіріп, біз білен ұшу тәшкілатымызды ішілі отыды. Чыққы пағалетті қатмыш отыды. Сіз ма зиярат қадыңыз, өді ұқынек. Оның башта, бір достық группасын құрғандық. Bu dostluk grupsi de Uyghurlar dostluk grupsi. Bunun da asasen yaşlar. Yaşlar doğanda şu hazırlıklı okuvatan okuyucular olsun, aile mekteplerde ya bulunsun şu aile mekteplerden bütürüp başka hizmetlerini okuvatan hem özleri, özlerinin teşkilatları var, işte yaşlar. Onun için de diğerlik yaşlarımız var, Yahudi yaşlar var, bunun için de diğerlik bırak da Müslüman. Asasen de Müslümanlar var, şu bizim Marakallah olsun, Türk olsun, Arap yaşlar olsun. Şunlar bırak, kurban teşkilatlar var. Haştak teşkilatlar mı? Beş teşkilat var bizde. Böyle bir işle vardık. Bunlar 3 yıl bulup kaldı mı? 3 yıl mağdı. Biz bilen bu şunu maslaşıp işle vardık. Bulup mu? Ahir kıymış o bizim Belgiye'de erkek hırıcılığı kubuk olduğunda bunların rolü çok oldu. Biz bilen köp şu faaliyetlerini hem bulup mu biz o kıyımın kararını çıkış için elbette bir siyasi olarak gerek. Ben de bizim siyasi olarak yardım patkan istatçılık olarak biz onunla yakışı tonu istedim, sen böyle kabul et dedim. Onun da başka bir yaşlar bir muşu belirli bir varlık partiyalarından görüşüp hem özümüzün davası anlatıp ulan şu bizge muşu ne bir koyulduğunu aldı da muşu kararını aldı da her bir partiyadan alayda görüşmüştük. Her bir aşu parlament grubu var. Her bir parlament grubu ham aşu ünler bilen müdürler bilen görüşüp çıktık. Taza mı şu pandemiye mi o virüs nemsi vakti vaktinde. İşte bolsun kim bilen torpet de bolsun, bazılar bilen nak meydanı bolsun, bazılar şehir başlıkları, parti başlıkları. Hem mesela bu şu yaşla bilen birlikte şu işlerini açtık. Özümüz yalnız olsak başka, ulan bilen birlik yasak, bu işlerimi başka şey için deyken, ulan mı bizden istatçıların başka şey oldu deyken, onun deyken, onun akıtını koyduk. Parlamentte bu nemek koygan da, bu müsün çıktı başlatıcılar bulan, ahir keyen de 90'dan oluşan bir partiyadan başka, hemisi bizim kolu de, bir partiya o karşı çıkmadı. Avasız turu aldı da. Avasız turu aldı da. Avasız turu aldı. Kağının hemisi bizge onu kollap bu neme erkeklerce bizim gelip öttü. Bu şu anda şu bizim birlikte kan paletlerimizin afiyette neticesi. Sizlerin şu cemiyet olan bundaki kandak bir planı var mı? Şimdi elbette paletlerin biraz dert ettik. Paletlerde bizim turgan yerimiz
Брюссельде емес, Брюссельде Европаның мәркезінде пейзап болды. Жаңыл яхшы білсіле, мұшы Европа бірлігінің әң мәркезі бізді, Брюссельде. Шуның үшін біздің палеттілің көпірек болды, әм бұның әмейтін башқышы болды. Әнді, азырқы біздің қыпатқан палеттілімізнің бірі, мәжбүр әмгек тұрлық. Мәжбүр әмгекнің азыр немеге біздің парламентқа бұрынды тұрын етіқан вәкеліміз, қарқында вәкеліміз Самойл Кәуілдәді, яны башқы бара депутат чекесе, ошы мәжбүр әмгек тұрлық бір неме қарар елешқа бір пропозиция деміз, осында бұл бір пікір ма? Тәкіліп. Тәкіліп қойды. Ол тәкіліп азыр шоу ұзақыр қолын қылмады дұп, әнді біздің асасы азырқы, әнді бірінші қырғын жылықыны етірап қалды. Қырғын жылықыны етірап қалды екен, әмелін үш үшін, ол біз немені, үкіметіні, ұшу әмелі кіш қылдағанға әркәт қылатымыз. Оны әнді әлбәтті оның үшілінің ашының бірінші, әнді бірінші дәрежеде, бірінші болмысы бас күшеде, шу әмгек, мәжбүрі әмгекіне қанун қылып, оны қолы қылышқа. Емшік дегенде, мәселен, Бельгияда, мәселен, мәжбүрі әмгектен қолынып, ішімін атқан мәсулы Бельгия кеп отырды. Әнді әмгек бар, біздің бейді еніқ сұпатлығымыз бар. Неме дегенде, Қашқа білен, бізді Бельгияда Лиеж деген бір шәһір бар. Қашқа білен, Лиежнің арлығыда бір аэроплан линиясы ішілді. Оның ішілігінде бір жыл болып қалды, деймін. Ашу, ұдыл Қашқайдан келді, ол адам емес, пақат бір малда келді. Ол ашу, Қашқайды басқа қана құпырлығынан бар. Қашқайдың үпкөрсі сақ, лагер түсі. Ашу, үшін шықырып атқан үш мәсулан әмісі, ашу, үшін үйәдіке мәсуланың бірі, азықы, бүйік мұшу жығындымы тоғырлық сөзілді, күннің немістің энергиясын пайдалып шығарылған мәсулатлығы. Құяш энергиясын пайдалып. Аштақ немілінің мәсулатлығының әмесі ұшпашақтың кеу адады. Азы бұл таза өте мағы ғаз білі электрик немесі өзгендеген, мәм ашу шәркетті шығарылып, мәм ұны яқшы білемі, мәсіліне. Ашу мәсулатлығы шағын кеу адады. Ол дұл ашу немілін, қашқайдың Али Бабада бір шеркеті бар. Шо Али Баба шеркеті Лиежда бір складтаймыз ма? Ашыны жарығы еліп, әшедегі әмі мәсулаттан әшей күшіріп, оны декет Европадекі башқы шәйірлеге Гелгияға, әмі башқы шәйірлеге өткеріге тақысы деген. Шуны тоқтышқа, әнді, шо біздің әркәт сұлатымыз, ғайын басы, иншалы бұл бұл қала. Әнді, ұнудың башқа әлбәтті палеттеріміз көп, Европа парламентінің іші де ұғатқан палеттер, Үйәдімі біз білем, несті әшіліп қатқан, біз ердім қатқан, әмкарлысып шығып қатқалыла көп. Мәселен, бізді Европа бірлігінің парламентінің мағын дәйісі Николай Бердіп. Өзі мұшыл германиялық айыл кіші. Ұла білемі біраз біздің неміліміз бар. Құлайын бұрсы, иншалла, бұл ішлар давамаштырмыз. Азырқы вәзіет қарсақ, әлбәтті біздің ішлеріміз көп, тоқтышқа өткілеміз. Сізді Европаның мәркізі болған Бельгияда жық пайлиятын еліп беру атысыла, бұның кем яншындағы сіз деген тәкші пайлиятыны әмілі ішлан қырышқа тіріш етіпсіла, иншалға болуға ұчық болсын. Тез арада әмілі бі әрекетлер болышыны, әр яды үшін үміт қылымыз. Әмді сіз мүші бір жәмиет рейс болысыптыңыз, бен бүтін дүниядеге мүші ұйғыр жәмиетлері Cəmiyyətlərinin qandaq bir ümidiniz var, pahaliyyətçilər, uyğur xəlqi, yaşlılar olsun, qandaq bir ümidiniz var? Əlbət, bu sualınız bir çoğun bir sual. Bunu çıxı yığızdan cavab verişdə biraz qeynaraq oldu, əlbətdə. Əndə bizdən ümidimiz çox. Biz qoşqaş pahaliyyətçilər olsun, qandaq qıvatqan, əməli iş qıvatqan adamləgə bir ikidən qandaqma qoluş gərək. Біз қиялыз қамышымыз керек. Жамаатчілік оныңға әң аз дегенде қолымыз ма, құтыға немесе амаш керек дейміз. Әң аз дегенде. Құтылмастық керек. Әң аз дегенде дуақ қойсы ма, яқшы қолығыны болды.
Бірақ қарсы шығып, бір өзіміздің арсын, өзіміздің дүшпәніз деп, ондақ керек емес, әлбетті, біздің болып мұ, азырқы вақты, азырқы вәзетті, бізге бірлік керек, өмілік керек, бұл бірліксіз, өмілексіз, әлбетті, ішіміз мамайды. Әрқанда қатқан бұл ішіла, өзіміздің мүлітті әгер егі шықмаса, башқы бір мүлін, башқы бір қарқтеліп, оны қыпамайды. Оны қазірін көріп атымыз, мәселен, Украинадағы ұрыш алайды. Ола қаншылық ұрыш батысыма, әмбісі қолдысыма, бірақ та еш қайсы іші кірмей батыды. Әнді мұндақылқы шәрсілі, башқы мұнда кірген алетті ма, асаса, дөлетлер, чәті тұрып, әдам батыды. Оның ұрышын кем батыды? Украина мүлінді өздері батыды. Бәрбір мүлін өзі өзінің тәғдірінің өзі ешеді. Біз ма өзіміздің тәғдірін өзіміз ешелейміз, шыныңға бізге бірлік керек. Әміштап палет қатқан септашыларымыз болсы ол, біздің өзіміздің мұштамайшылығымыз болсын, бірлікті қылайлы. Башқа әгер тәңкіт болсы ма, тәңкіт елді, орынды болсын, кімлігі кетәгімей, шақсайды кетәгімей, аштақтанса болсы, әлбәтті өзіміздің елімізді жөндейді аңға, түзілді аңға, әлбәтті әрқанап ішқа адам қатасыз бәнді болмайды дейді. Болды әрті. Ишқа адам қаталығыз дейді. Шын үшін, үндейміз, бірлік болсын, ішіланы яқшы қылайлы, ән асасы қатқан ішілеріміздің мәқсітіміз, нишанымыз, үші вәтініміздің мұстақылығы, вәтініміздің азатылығы. Вақыт ажырды, зиярат кәйгіңіз үшін көп рахмет. Бұны кейінгі пайлайтыңланың нәтижілік үміт қылыңа. Өзіңіз аман болам. Сізгің көп рахмет, Қарам ханым, сіздің қатқан ішкеразды ғаразы болсын. Сіз ма, Чартышмай, қатқан, шу Канадады қатқан әр пайлайтыңыз біз көріп тұрмыз. Әм қолдаймыз, әлбәтті, сіздің ішлеріңізді құтықтылаймыз. Яна, мұштап, күшіршілаға. Rahmet size.